айтуынша, ағылшын премьер-лигасын құрдымға кетіре жаздат деп жазады британдық Guardian газеті. Негізі ағылшын премьер-лигасы өзінің ауқымы бойынша америкалық спорт қауымдастықтарынан әлде ғайда шағын. Дегенмен биыл қыста зейнет демалысына кеткен лига басшысы Ричард Скадемор бұл ұйымға көп еңбек сіңірді. Соның арқасында АПЛ телехабар тарату құқығын сатуға ие болған алғашқы әрі басты ұйымға айналды. 2004 жылы телевизиялық трансляция тарату құқығы 325 миллион фунтқа сатылды. Бұл бұған дейінгі бағамнан 83% көп. 2007 жылы түскен пайда 625 миллионға жетті. Деп жазады басылым. Ал 2010 жылы премьер лига ойындарын шетелге телетрансляция жасау шамамен 1,5 миллиард фунтқа сатылды. Осылайша ұйым алғашқы миллиардтық межені де бағындырды. Ал Скадемор 9 жылдың ішінде АПЛ ойындарының көрсетілімінен түсер табысты 687% көбейтті. Азулы командалардың өкілдері шетелге трансляция құқығын сатудан түскен қомақты қаржыны бұрынғыша 20 клубпен тең бөліскісі келмейді екен. Бүгінде лиганың трансляциядан табатын пайдасы 3 миллиард 300 миллион фунтқа жуық. Азулы клубтар лиганың әлемге танылуына өздерінің мықтылығы себеп болғанын алға тосып отыр. Оларға қалған 14 клуб қарсы шықты. Роналдуға 19 миллион евро айыппұл салынып, шартты жазаға кесілді. Дегенмен сот кезінде спортшының езуі жиылмады. Телеграф газетінің жазуынша, осыдан 2 жыл бұрын испандық салық қызметі футболшының 2011 жылдан бері 14,7 миллион евро төлемегенін айтып, айыптаған еді. Бірақ Роналду бұл айыптаудың бәрін теріске шығарды. Кейін өзі намысын қорғап жүрген клубқа ренішін жасырмады. Футболшы Реал басшылығының өзіне қорған бола алмағанына өкпелі. Даулы іс 1,5 жылға созылып, күні кеше сот ақырғы нүктесін қойды. Жеке заңгері мен испандық сот жүйесі келісімге келген кезде ғана Роналду мен жұбайы Джорджина сот залының табалдырығынан аттады. Қазір Мельбурнде теннистен Австралияның ашық чемпионаты өткізіліп жатыр. 17 қаңтарда Австралиан Оупен матчында Британия атынан шыққан Йоханна Конта мен Гарбиния Мугурусы кездесті. Ойын жергілікті уақыт бойынша түнгі 3 сағат 12 минутта аяқталды. Бұл жолы Мугурусаның мерейі үстем болғанымен жарыстың ақырына дейін тамашалауға ешкімнің төзімі жетпеді. Кездесудің соңына таман трибунада бірнеше фанат қана қалды. Қатты шаршаған олардың кейбірі стадионда ұйықтап кетті. Шынымды айтсам, трибунада көрермен болғанына қатты таң қалдым. Таңғы сағат 3-те кім матч қарайды? Дейді жеңіске жеткен теннисші. Матчтың түн ортасына дейін созылуының да өз себебі бар. Конта мен Мугурусаға дейін біраз уақыт ерлер бағын сынады. Ал жарыс ұзап кеткен соң қыздарға ұсынылған қосалқы корт шағалалардың көптігінен ойнауға жарамсыз болды. Осылайша Мугуруса Конта кездесуі тым кеш өткізілді. Жергілікті уақыт бойынша түнгі сағат 1:30 басталған ойын 2 сағат 46 минуттан кейін аяқталды. BBC телеарнасы Англиядағы ерекше спорт түрлеріне арналған кезекті материалын ұсынады. Көпшілікті тәнті қылған ойындардың бірі қайраңдағы крикет ойыны. Жалпы ағылшындар доп ойындарын өте жақсы көретіні соншалық ішкен асын жерге қояды. Уайт аралы мен Англияның оңтүстік жағалауының арасындағы Соленг бұғазында су қайтар кезде шағын қайраң пайда болады. Бұл күндері катер, яхта, тіпті қайыққа мінген жергілікті әуесқойлар осы аумаққа жетіп крикет ойнауға асығады. Бұдан бөлек құртты арбайтындардың ойыны да өзінше қызық. Әрбір ойыншы үшін шағын шаршалаң бөлінеді. Ойын шартына сай құртты қазып алуға болмайды. Топыраққа су құюға да тыйым салынған. Ойыншылар құртты жер бетіне шығару үшін басқа амал қолдануы тиіс. Әдетте адамдардың көбі жауын жауғандай әсер етіп құртты алдауға тырысады. Жалпы бұл спорттан әлемдік рекорд 2009 жылы жасалды. 10 жастағы қыз бір мезетте 567 құртты жер бетіне шығарып елді тәнті қылған. Құрттың жалпы саны алынған соң оларға ешкім тиіспейді. Сабырлығымен танылған ағылшындарда түрлі қызықты ойындар жетіп артылады. Тіпті киім тіктеудің өзін ойынға айналдырған олар жүн салынған қапшықты қырат басына арқалап жарысып, темір ванна мен суда жүзіп, ептілік сынасады. We'll be right back.